Ал сарапшылар доллар әлемдегі негізгі валюта ретіндегі рөлінен айрыла бастады дейді. Тіпті бұл туралы Ақштың Нуриэль Рубини, Джозеф Стиглис секілді атақты экономист ғалымдары да жазып жатыр. Бұған қазіргі геосаяси жағдай түрткі болды. Мәселен, Қытай Ресей тауарын долларға емес юаньға сатып ала бастады. Сауд Арабиясы да мұнайын аспан асты еліне юаньға сататынын айтқан. Бұл доллардан кейін резервтік валюта ретінде тұрған франк, фунт стерлинг, иена, евро және юань секілді валюталарға жол ашады дейді сарапшылар. Яғни әр ел өз валютасында сауда жүргізсе, дедоларизация іске асатынын айтып отыр. Бұл теңгеге де оң әсер етері сөзсіз десе де, ол үшін уақыт қажет. Доллардың дәл ертең бітіп қалады дегенге сену қиын, өйткені оның артында үлкен НАТО дейтін күш тұр. Сондықтан да ол қазір құрай қояды деп айтуға негіз жоқ, бірақ дей тұрғанмен ерте ма кеш пе оның да бір күні бітеді.